Жаңа облыс, жаңа мүмкіндік. Облыстық мәслихаттың 14-ші кезектен тыс сессиясында депутаттар мемлекет басшысының Қазақстан халқында жолдауында айтылған тапсырмаға сәйкес екі облыстың Абай және Шығыс Қазақстан облыстарының әкімшілік аумақтық шекараларын бекітті. Абай облысында 2 қала Семей мен Курчатов және 8 аудан атап айтқанда Абай, Аягөз, Ақсуат, Бесқарағай, Барадулиха, Жарма, Көкпекті, Үржар аудандары кіреді. Ал Шығыс Қазақстан облыс құрамына Өскемен және Ридер қалалары сондай-ақ Глубокое, Зайсан, Қатонқарағай, Күршім, Самар, Тарбағатай, Улан Шемонайха, Алтай, яғни 9 аудан жатады. Облыстың бөлігі бұрынғы шекараларда қаралды 1997 жылға дейін. Абай өңірі бойынша аумақтың ауданы 185.000 шаршы километр құрайды. Халқы саны 638.000 адам, немесе облыстың жалпы халқының 47% құрайды. Шығыс Қазақстан өңірінде ауданы 97.800 шаршы километр, халқы 717.000 адам, немесе 53%. Аймақ басшысының айтуынша, Абай өңірі экономикалық қуаты айтарлықтай аймақ. Семейді дамытудың кешенді жоспарын жүзеге асыруға 260 миллиард теңге қарастырылған. Алдағы 4 жылға бірқатар ірі және маңызды жобалар. Жобалық сметалық құжаттама дайын. Онымен қоса Абай облысының құрамына 2 ірі кәсіпорын кіреді: Ақтоғай және Бақыршық. Мен Семей Қазақстанның мәдени тарихи орталығы мәртебесін сақтап қана қоймай, бүкіл облысты табысты дамытына сенімдімін. Соңғы жылдары Семейдің дамуына үлкен қаражат республикалық бюджеттен 250 миллиард теңге және облыстық бюджеттен 153 миллиард теңге салынғанын атап өткім келеді. Сонымен қатар тұрғын үй құрылысы, инженерлік, коммуналдық және жол көлік инфрақұрылымы, білім беру, денсаулық сақтау салаларында қыруар шаруа атқарылды. Өзекті экологиялық мәселені шешкен дюкерді жөндеу, елдегі алғашқы радионуклидтік терапия бөлімшесі бар ядролық медицина орталығын іске қосу, Қарағайлы жаңа шағын ауданын көп бейімді спорттық мәдени кешенін салу және тағы басқалары табысты мысал бола алады, деді Даниал Ахметов. Медет Жұмабай, Данияр Қайратұлы, Алтай Ақпарат.